Сәлеметсіздер ме? Бүгін сіздермен Павлова десертін жасаймыз. Ол үшін бізге керек 2 жұмыртқаның ағы, 100 грамм қант, 10 грамм крахмал және 1 шай қасық уксус. Таза және құрғақ ыдысқа 2 жұмыртқаның ағын сарысынан ажыратып саламыз. Жұмыртқа сарысының бір тамшы түспеуін де қадағалаңыз, себебі жақсы көпіруіне ол да әсер етеді. Жұмыртқаның ағы аппақ боп көпіре бастағанда қантты аз-аздан салып отырамыз. Қоспамыз бір келкі тығыз болып көпіргеннен кейін үстіне бір қасық уксус, крахмалды салып, силиконовый лопаткамен астынан үстіне қарай араластырамыз. Дайын қоспамызды насадкасы бар кондитерский мешокқа саламыз. Менде насадка открытая звезда. Пергаментная бумаганың үстіне осындай формада саламыз. Меренгамыздың шетіне бортиктер шығарамыз. Дұрыс емес жерлерін қасықпен дұрыстаймыз осылай. Меренганы духовкада 100 градуста 1,5 сағаттай пісіремін. Әркімнің духовкасы әртүрлі болуы мүмкін. Егер меренганың беті сарғая бастаса, онда градусы жоғары деген сөз төмендетуіңіз керек. Меренга піскенде пергаментный бумагадан оңай алынады. Піскен меренганың сырты қатты, іші жұмсақ болады. Кремін жасаймыз. Ол үшін бізге творожный сыр 250 грамм, сливки 100 грамм, 40 грамм қант ұнтағы керек болады. Барлығын таза құрғақ ыдысқа салып, ақырындап миксерлеуді бастаймыз. Қоспамыз бір қалыпқа келгенде жоғары жылдамдыққа дейін көтереміз. Креміміз тығыз және матовый болады. Көбіктерін кетіру үшін силиконовый лопаткамен араластырып аламыз. Кондитерский мешокқа салып, меренгамыздың үстіне гүл сияқты қылып қойып шығамыз. Бұл жерде де насадка открытая звезда. Бетіне қалаған жемісіңізді қойып әрлеуіңізге болады. Менде мұздатылған құлпынай және мята. Міне, Павлова десертіміз дайын. Егер сұрақтарыңыз болса, комментарияға жаза кетіңіздер.